ал атырау өңірінде жайықтың жайы алаңдатып отыр махамбет ауданында су деңгейі тағы көтеріліп он метр сегіз сантиметрге жетті нөпір су шайып кеткен жолдар қалпына келтіріліп жатыр құлсар қаласында тасқыннан зардап шеккен тұрғындар үшін 150 үйдің құрылысы басталады ауданы 80 шаршы метрлік 74 төрт үлгідегі үйдің учаскесі белгіленді құрылысы келесі аптада басталады ықшам аудан инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым жарық және сумен қамтылған газ да тартылады 2000 мектеп пен 300 орындық балабақша салынады құлсарының алғашқы 15 тұрғынна, тұрғынына жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына өтемақы төленді осы ықшамауданда бейтілген жер телімдерге арнайы қазықтар қағылды яғни іргетасын құйуға толықтай дайын тұрмыз тұрғын үйдің құрылысын арнайы бөлінген облыстық бюджеттен және де арнайы қорларға демеушіліктер тарапынан салынған қаражаттарға сәйкес жүргізілетін болады